сөйлесулерді бардырамыз. Әлі біз сізге аяулы радио тыңдаушылар. Ноғайдың тойлары ақында деген рубрика астында бел құдалық ақында мақалады есіттіріп кетеміз. Бел құдалық. Бұрын заманда екі дос яшай барып бір-бірлеріне, егер сенің қатының қыз, аменікі яс тапсалар, екеуіміз айырылмас татым құдалар боларымыз. Сен де әдем мен қан қарысқым келеді дегенлер. Ем көплер сол берген сөзлерін тұтып татым құдалар да болғанлар. А көбінше үйтіп айтқанлар мұратларына етпегенлер. Бел құдалықтың ақында біздің бұрынғы ерларымызда көп айтылады. Мысалға, біздің айтулы қозы көрпеш, баян сұлу деген ерімізді алып қарайы. Бұрынғы Ноғай ордада балалары болмаған екі бай яшайдылар. Күнлердің бір күнінде екеуінің қатынлары да үйіклі боладылар. Бір күн екі бай аңға барадылар. Олардың алдыларына бір буваз марал қарсы шығады. Сол заманда аңшылардың біреуі ана біреуіні ат дейді. «Йоқ, мен атпайман, менің пішем аяғы ауыр» дейді. Ана біреуі де, менікі де ауыр аяқлы деп атпайды. Сол ерде буваз маралды екеулері де атпайдылар. Тек олар бір-бірлеріне ихирар етіп бұлай дейділер. «Егер дейім, сенің пішең ол, а менікі қыз тапса, біз оларды бір-біріне ері мен хатыны етерміз». А екеуіміз айырылмас құдалар боларымыз. Қайда да ер балалар болсалар, айырылмас теңлер, қыз болсалар, қимаслар боларлар. Арасы көпті кетпей, сол екі достық біреуінің пішесі қыз, ана біреуіндікі ол табадылар. Ястың атына қозы көрпеш деп атайдылар, а қызға баян сұлу дейділер. Ендігісі құда боламыз деп, екеулері де сүйінеділер. Аманда сүйінішлері ұзаққа бармайды. Ол тапқан пішедің байы әжел келіп өліп кетеді. А қыздың атасы өксіз ясқа қызымды неге беремен деп, яшаған ерінен көшеді. Өксіз қалған қозы көрпеш өсіп еткенде, баян сұлуды ізлеп кетеді. Көп қиынлықларға жолығады. Соңында мұрадына етпей өледі. Бұл айлақ үкен ер. Оның хабары өзі бір икон кітап болая. Оннан соң, бесіктегі балаларын бір-бірлерімен қабыштырайық болып, сөз бергенлер, әвелгі Ноғайда айлақ көп болғанлар. Әлі ол әдет қойылған демеге де болады. Қайда да, құдалықтың үшінші түрлісі, ол әлігі біз көріп тұрған құда болулар. Ұзатылайық қызға атасы анасы, еңгесіз атты барған ерінде, өзін қайтып тұтпаға керегі ақында көп тербе сөздер айтқанлар. Қайнатасына, қайнанасына, байының жоқ кеткенлеріне қалай тұрмаға керегін үйреткенлі. Тұра келді болып олтырма, құлықты сүйдеп, қайта-қайта насихат еткенлер. Несін ясырасың, бұрында мал көз біреулер, қызларын теңі болмаған есі әдемлерге де берген жоллары болғанлар. Ол зат тек бізде туылды да, басқа халқыларда да болғанлар. Тойлар ақында хабарымызды бардыра келе, біз сізге сыңсып айту деген мақалады да бүйірді естіріп кетейі. Ондай заттың ақында теңін таппай, сүймегеніне берілген қыздардың сыңсып айтқанлары біздің бұрынғы жерларымыздың араларында жолығадылар. Соныман байланысы болып, біз сізге Ноғай халық жерлары деген кітапке кірген теңсізіне берілген қыз ерінен бір-екі сыдырады естіріп кетейі. «Белімді бұлдым талмынан, басымды юдым балмынан, ал шешекте қыз едім, алдап алды малмынан.
Су ішінде сүлік бар, шынатай сыймас юсік бар. Сен яманға мен келдім, көз алдымда күйік бар. Бұл сөзлерді сүймегеніне ұзатылай атырған қыз іші күйіп, көмекейі босап, сыңсып, еламсырап айтқан. Неке қиылғаннан соң келінді озғару тойы етілген. Қоңысы қой бе дейіліп, қардаш қауым келіп қызы түсіп еріне үйінен тілек-тілеп озғарғанлар. Ең алдын қыз ата анасына асыл етіп үй бол деп шығарай атырғанлары үшін өзінің разылығын білдірген. Ата анасы да қызларына ярылқы тілекті тілегенлер. Аллау тала барған еріңде бау-бақша болып яшағандай етсін. Барған еріңде балтадай бар. Қайнатаңды қайнанаңды біздей көр. Артыңға қайырылып қайтпа. Бір Алла ярылқа алсын. Амин. Ата анасындай болып елған халықта тілек тілеген. Қозғарлай атырған қызға барған еріңде сініп қал. Атаң анаңа тек қыдырып келуші бол деп амалласқан. Бұл айтылғанлар озғарлай атырған қызға барған еріңде оңып өсіп келісіп яша, артыңа елап қайтпа, сабыр бол дегенді білдірген затлар еділер. Сіз аяулы радио тыңдаушылар, тойлар ақында деген рубрика астында бел құдалық, ем сыңсып айту деген мақалаларды тыңладыңыз. Дағыстан радиосын тыңдадыңыз.